Түркияның Ресейден С-400 жүйесін сатып алуы Анкара мен Вашингтонның қарым-қатынасына қалай әсер етеді? Осы жағдайда алдын ала реттеп алғысы келген Режеп Тайып Ердоған Дональд Трамппен кездесті. Түрік басшысы Вашингтонда қазір ресми іссапармен жүр. Кездесудің алғашқы күні тараптар 3 сағат әңгімелесіп, ізінше баспасөз конференциясын ұйымдастырды. Кейбір пікірқайшылықтарына қарамастан АҚШ президенті келіссөздердің бірінші күнін жемісті деп бағалады. Ал ресми Анкара америкалық Патриотты сатып алу үшін келіссөз жүргізуге дайын екендігін жеткізді. Екеуара әңгімеде Сириядағы операция мен босқындар мәселесі де назардан тыс қалған жоқ. Шынында бұл қалыптасқан жағдайға байланысты айтарым, Еуропа Түркияға қаржылай көмек көрсету керек. Себебі Түркияда 4 миллион босқын бар. Оларды асырап бағу үшін Анкара 40 миллиард доллар жұмсаған. Анкара өз қаражатын жұмсап, Еуропаға мигранттарды жібермей отыр. Сайын башқана, алдымен біз күрттерге қарсы емес, лаңкестерге қарсы күресіп жатқанымызда айта кетейік. Өңірде қазір оғатпау келісімі сақталып тұр. Бұл АҚШ пен орнатылған келісімнің арқасы. Қазір 2200 террористі қамауда ұстап отырмыз, ал Сирияның солтүстігінен 287 содырды ұстадық.